الله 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 الله. Ассаламу алейкум, қадірменді мұсылман ағайын. Қасиетті жұма күнінде өздеріңізбен бірге иманашар бағдарламасы. Аллах тағала қасиетті Құран-ы Кәрімде пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассаламды бүткіл әлемге тек қана рахмет етіп жібергендігін айтқан еді. Бүгінгі хабарымызда осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмір тарихы жайында айтпақпыз. Және осы тақырыпқа сай сауалдарыңыз болатын болса 22 43 65 нөміріне қоңырау шалыңыздар. Ал бүгінгі хабарымыздың қонағы осы пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи уассалам жайында бірнеше кітаптың авторы Нұр Мұбарак Египет Ислам мәдениет университетінің ұстазы, Құран ғылымының докторы Мұхиддин Исаұлын шақырып отырмыз. Хабарымызға қош келдіңіз, құрметті Мұхиддин ұстаз. Ассалаумағалейкум. Өзіңізге қоятын ең алғашқы сауалымыз пайғамбарымыздың осы әлемге пайғамбар етіп жіберілудегі мақсаты не еді? Ассаламу алейкум, құрметті жамағат. Иә, ол пайғамбарымыздың жалпы пайғамбар етіп жіберуінде үлкен мән бар. Өйткені әуелгісі пайғамбарымыздың ең соңғы пайғамбар ретінде, және бұрынғы пайғамбарлар тек қана белгілі бір қауымға, елдерге түскен болса, пайғамбарымыздың күллі адамзатқа түскендігі және қияметке дейінгі адамзатқа түскендігі, екіншіден мынау жындар әлеміндегі жындарға да бір пайғамбар ретінде келгендігі тұрғысынан және Алла тағаланың жаратылыстағы жарату мақсаты, әлемнің жарату мақсатындағы негізгі айтпағы болғандығы Құрандағы мәселе болғандықтан, сол Құранды түсіндірудегі пайғамбарымыздың рөлі жағынан пайғамбарымыздың жалпы пайғамбар болып келуіндегі мақсатты үлкен деп айтуға болады. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның сол Аллах тағала жібергендегі жаңағы бүткіл не мақсатпен жіберді, сол мақсаттың барлығы толығымен орындалған ба? Ол әрине, ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ең басты мақсаты Құранды алып, сол Құранды адамзатқа жеткізу керек еді, қалтқысыз жеткізу керек еді. Сондықтан да ол Құранды пайғамбарымыз Хазіреті Жібірелден алды, сөйтіп сахабаларына қалтқысы жеткізді жүрді ол. Сондықтан да ол ең соңғы өмірінде, ол Меккеде соңғы қажылығында мен өзімнің берілген міндетімді, уазипамды атқардым ба деген уақытта сол жерде жүз мыңдаған сахабалардың барлығы иә, сіз атқардыңыз деген, осы сөзді үш рет қайталайды пайғамбарымыз. Сондықтан да Құранда да аят бар, егер сенің өзің міндетің, берілген тиісті міндетіңді атқара алмасаң, онда сен жіберілу мақсатыңды, өзің жалпы уазипаңды атқармаған боласың деп тұрды ол, сөйтіп қатаң ескерткен. Сондықтан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өте қалтқысыз атқарды және артығымен атқарды деп айтуға болады. Тұрды ол өзінің, өйткені пайғамбарлық тұрғысынан тұтастай дінді алып келсе, екінші өзінің бір құл ретінде, Алланың алдында пенде ретінде, бір құл, Алланың алдында құл ретінде Алланыңа деген құлдығын ол өзі өзіне шақ лайықты түрде көрсете білді. Мінекей сондықтан пайғамбарымыздың жалпы өмірі ғибратқа толы деп айтуға болады. Ал енді мұсылман қауымы жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның өмірін өзіне ғибрат етіп ұстайды. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның ақылағы, мінез құлқы қандай еді? Онда сахабаларды пайғамбарымыз өмірден өткеннен кейін табиғиндер бір күні хазіреті Айша анамыздан сұрайды ғой, пайғамбарымыз жалпы көркем мінезі қандай еді, оның мінезі сипаттап бере аласың ба деген уақытта хазіреті Айша анамыз сол табиғиндердің өзіне сұрақ қояды. Сендер Құран оқымаушы ма едіңдер дейді өшеді ол. Өйткені оқитын еді десе, ендеше пайғамбарымыздың мінезі тұнып тұрған Құран еді дейді өшеді ол. Яғни жалпы пайғамбарымыз айтады өшеді ол, мен көркем мінезді толықтыру үшін келдім дейді өшеді ол. Жалпы пайғамбарлардың жіберілу мақсаты да сол өшеді ол. Жер бетінде әділдік орнату, бейбітшілік орнату, сонымен қоса адамдарды көркем мінезділікке, әдептілікке, мәдениеттілікке, салихалыққа, парасаттылыққа, ізгілікке шақыру мәселесі. Мінекей осының барлығы да Құранда бар еді жүрді ол. Сол Құранда қандай болатын болса соны пайғамбарымыз жеткізді, және соның бір ғажабы барлық нәрсесін Құрандағы көркем мінезді, адамзатқа қажет болған көркем мінезді
өзі үлгі етіп көрсете білді. Ең басты несі нәрсесі ол. Егер ол өзі көркем, өзінің үлгі етіп көрсете алмады, мысалға алмағанда, оны біз түсіне алмасақ, Құран түсіне алмасақ, де? Біз сол пайғамбарымыздың өмірін тұтастай көріп отырып, оның жүрісі, оның тұрысы, оның сөйлегені, оның жұрттарға насихат айтқаны, оның уағызы болсын, оның семьялық жағында жағдайы болсын, оның жалпы өмірдегі барлық қарым-қатынастарында пайғамбарымыздың тұтастай Құраннан алғандығын, сол Құранды жалпына өмірде іске асырып, өзі ең бірінші болып көрсеткендігі мәселе. Сондықтан бұндай мәселе, осы үлгі мәселе, бізге де қатысты мәселе. Қазіргі кезде де мысалға, сондықтан ғалымдар айтады, нағыз ғалым адам, ол амал еткен адам дейді өзі ол. Ал тегім ол өгізде, мынау қазақ халқының сөз бар ғой, өзі ол молданы айтқаныңызде, істеген, істеме деген мәселе болып шығады. Ал сондықтан Құранда, жалпы исламда ондай нәрсе жоқ. Ол молда айтады, және ол өзінің сол айтқан нәрсесін де істеу керек жүрді ол. Мінекі соны исламда ғалым деп айтады өзі ол. Ал енді тек қана айтып, оған өзі амал етпесе, оны исламда оны ғалым деп айтпайды біріншіден. Тіпті ол тіпті 200-лікке дейін дегенде мәселе қалады. Сондықтан әркімнің өзінің өлшеп піскен өзінің өлшемі бар, сол өлшемінен аспау керек және шықпау керек, сол Құрандағы бар нәрсені халыққа көрсете білу керек. Мінекей пайғамбарымызда ендеше өмірді тұтастай қарап тұрсақ, оның тіпті мынау сәждеге барып сәждеткендігінің өзінен Алла тағаланың бар екендігі білінетін еді дейді жерде ол. Уайзе сәжеде тажаллаллах дейді. Оның сәжде еткенін көрген адам дейді Алланың бар екенін білмеу, сезбеу мүмкін емес деп айтады. Ал енді осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламда болған қандай жақсы сипаттар бар еді? Пайғамбарлыққа тән болған сипаттар. Кейде мысалға біз кейбір адамдарда бір жақсы қасиет болып қалған болса, соны бір ерекше бағалап жатамыз. Ал жалпы адамдардан да жоғары пайғамбарларда болған қандай бір ерекше қасиеттер бар? Ол ерекше қасиеттер әрине оған өздеріне тән ерекше қасиеттер бар болған. Және есептер ерекше қасиеттер пайғамбарлықтан бұрында бар болады ол жерде. Мысалға пайғамбарымызды айтып қалсақ, ең бірінші ерекше қасиеті оның сенімділік мәселесі. Сенімді бол, аманатқа қиянат жасамау. Халықтың көңілінен сенімнен шығу мәселе. Бүгінгі таңда мысалға мұсылмандарға жетпейтін осы нәрсе, жалпы адамзатқа жетпей тұрған осы нәрсе, адамдардың сауда жасауында болсын, кезіген нәрсе болсын, бір-біріне сенбеуі жүрді ол. Әйтеуір бір нәрседен бір нәрсе іздеп тұрған мәселесі. Ал пайғамбарымыз жалпы өміріне қарасақ, ол пайғамбарлықтан бұрын да сенімді жүрді ол. Сондықтан сол Меккенің халқы пайғамбарымызды пайғамбарлықтан бұрын да Мұхаммед әмин деп атаған еді. Яғни сенімді адам, сенімнің өзі дегенге дейін сенімге айналып кеткен бір адам ретінде бағалайтын жерде. Сол сияқты да пайғамбарымыздың бір сипаты фатанат деген сипаты. Фатанат деген ол даналықтан да жоғарғы даналық деген сөз жүрді ол. Осы екеуін қосып айтатын болсақ, мысалға Құрайыштың нелері, мүшриктер кезінде ақсақалдары болсын, сол уақытта исламнан бұрын Қағбаны күрделі жөндеу жасайды дағы, сол күрделі жөндеу жасап, ең соңында қара тасты кім қояды деп, әр ру өзі таласады, мен лайық, мен лайықпын деп. Ең соңында осы қақпадан кім кірсе, соны төреші қылайық деп жүрді ол. Сөйтіп күтіп отырған уақытта пайғамбарымыз кіріп қалады. Соңында өзі әлі пайғамбар емес, сонда бүкіл Құрайш ақсақалдар болсын, барлығы да сенімді адам келе жатыр деп барлығы айқайлап жібереді. Өйткені оның нақты сенетіндігін білетін, сенетін еді. Бірінші мәселе. Пайғамбар болмай тұрғанда. Оның сенімді болып, дәл әділ шешетініне көздері жететін еді. Екінші мәселе, ол пайғамбарлықтан бұрында ол да фатанат бар еді. Яғни даналықтан жоғары даналық, пайғамбарлық даналық деген деп айтуға болады. Солардың қаншама арасында кемеңгерлер бар, шешілмей жатқан мәселесін ол сол секундтың ішінде шешіп береді. Осындай мәселе болды, қалай шешеміз деген уақытта ол күндер бойы, апталар бойы шеше алмай жатқан мәселесін ол сол секундта шешіп береді. Бір екі метр мата әкеліңдер дейді. Сол матаны алып келіп жұрттар аң-таң болып отырғанда қара тасты соған қойыңдар дейді. Сол қара тасты қойған уақытта енді әр рудың бір-бір мүшесі, бір-бір ақсақалы осының шетінен ұстасын дейді, матаның шетінен ұстасын. Сөйтіп барлық ру шетінен ұстап қара тасты Қағбаның қасына алып барады. Сонда барлығына бірдей шешім шығарады. Сөйтіп ең соңында кім қояды деген уақытта өзі алып барып өзінің қолымен қара тасты қояды. Сонда да ешкім бұған ешнәрсе айтпайды деп жүрді ол. Мінекей бұны фатанат дейді. Ешкімнің шеше алмай жатқан проблемасын, бір қоғамның проблемасын, үлкен бір соғысқа айналып келе жатқан проблеманы ол фатанатымен, жаңағы пайғамбарлық даналығымен, пайғамбар болмай тұрған кезде де сол сәтте шешіп беру ол жерде ол. Мінекей сондықтан да осындай әділдік,
мәселесі, рахымшылдық мәселесі пайғамбарымыздың бойында, пайғамбарлықтан бұрын да бар еді. Мысалға екінші табырды айтқандай, рахымшылдық мәселесі. Пайғамбарымыз өте мейірімді, пайғамбарлықтан бұрын да мейірімді жүрді ол. Өзіде көп деген адамдар қыздарын тірідей көміп жатқан оқта, пайғамбарымыз соншалықта өзінің қыздарына қатты қамқорлық көрсетуі, рахымшылық таныту мәселесі де ол пайғамбарлықтан бұрын да бар еді, пайғамбарлықтан кейін де болды. Сондықтан да осындай көптеген кезгеген сипаттар, жақсы сипаттардың барлығы пайғамбарымыздың бойында бар еді. Ол кейін пайғамбарлық келгеннен кейін сол соны бір дәнек күйінде болатын болса, сол үлкен бір әрқайсы ол сипаттары жеке бір қияметке дейін жетерлік алып бір қияметке дейін өсе беретін бір алып бір бәйтерекке айналды деп айтуға болады. Енді ұстаз, осы жерде біз енді білеміз, Құранда Аллах тағала пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уассалам соңғы пайғамбар етіп жібергендігі. Енді кейін кездерде біз естіп қаламыз бір жалған пайғамбарлардың шығып жатқандығын. Енді осы жерде пайғамбарымыздан кейін де сондай бір пайғамбар келген болса не болар еді ұстаз? Тура сондай бір, мысалы, жарайды ол сен пайғамбарсың деп біз мойындаған болсақ, әлемде қандай бір өзгерістер болар еді? Енді ол былайша айтқанда пайғамбарымыз заманына қарайтын болсақ, ол сол кезден ақ бұндай мәселе басталады. Мысалға пайғамбарымыз заманында, пайғамбарымыз кеткеннен кейін ақ Мүсәлиматул Кәззаб деген бір ақын адам болған, өте былайша айтқанда өте бір кемеңгер ақын болған заманының. Бірақ сөйте тұрса да ол өзінің ақындығына беріліп кейін сәуегейлік жасап өзін пайғамбар санайды. Ол жалған пайғамбар сол заманда бар еді, әуел баста көрінген еді. Сөйтіп ол не істейді сол заманда? Менде мағанда уахи келеді, мағанда уахи аян келеді, менде Құран, мағанда Құран түсті дейді. Сонда Құрандағы кейбір аяттар бар, ол сол аяттарға ұқсас өзінше аят жасайды. Бірақ қанша ақын болса да, өлеңдері керемет болса да, Абайдың өлеңдері сияқты керемет болса да, Құранмен салыстырып жазған өлеңдердің барлығы халыққа масқара болады. Мысалға мынандай бір өлең бар, сондай ақын адам, бірақ Құранмен күрескем деген оқтан мынандай өлең бар: құрбақа не екенін білесің бе? Құрбақа суда да жүзбейді, құрғақта да жүзбейді дейді. Мысалға осыны көріп кейінгі ақындар да көріп, осындай біздің тілмен айтқан Абай сияқты ақын бұндай нәрсені не үшін айтқан дейді. Мысалы піл туралы айтқан, пілдің не екенін, пілге ант етемін, пілдің не екенін білесің бе? Оның ұзын мұрны бар, оның төрт аяғы бар деген сияқты өлеңдер жазған да сол уақытта. Міне сөйтіп ол Құранмен не қыламын деп, күресемін деп масқаралыққа ұшыраған да жүрді ол. Мінекей сондай жалған пайғамбарлар сол заманнан басталған да жүрді. Одан кейін де қияметке дейін де әр уақытта, әрқашанда бұндай жалған пайғамбар шыға береді. Бірақ тарих сахнасына олардың барлығы уақыты келген уақытта осындай масқаралыққа ұшырап, еш уақытта пайғамбарымызға теңесе алмай, Құранмен де теңесе алмай елге масқаралып кете береді. Бұл жалпы бұндай нәрселердің шығуы ол жалпы табиғи нәрсе. Ол өйткені адамға Алла тағала ираде деді, ерік беріп қойған жерде ол. Даже тіпті Алла тағала өзіне күпірлік, адамның өзіне күпірлік етуге де шейін Аллаға күпірлік етуге шейін мүмкіндік беріп қойған. Аллаға күпірлік етуге де мүмкіндік берген осындай бір адам болатын болса, жақсы мен жақсы, жаманды ажырату үшін бір ерік берген болса, ол адам кез келген уақытта өзінің қалай жасайды, қаласа бір шайтан болады, қаласа адам болады. Осындай ерік бергендігінің бір дәлелі ретінде болады бұл жерде ол. Яғни олардың жалған пайғамбар шығуы негізінде Алла тағаланың бір оларға ерік бергендігін, адамзатқа ерік бергендігін бір көрсеткішінің дәлелі болады бұл жерде. Алла тағала қаласа оларды шығартпай қоятын еді ғой. Бірақ солай оларға солай мүмкіндік беріп отыр бұл жерде ол. Сондықтан Құранда Алла тағала ләкум динукум ля дейді, сендердің дінің саған, менің дінім маған дейді. Яғни қай дінге сенемін десең де, басқалардың дінін де Аллаға күпір етіп бір пұтқа табынамын десең де, өзің білесің бұл жерде. Яғни пұтқа табынып жүрген уақытта Алла тағала оларға пәлендей бір нәрсе дей қоймайды, әуел баста қаһарын төге қоймайды. Жерде еркіндік береді, мүмкіндік береді. Жерде ол мінекей сондықтан да ол жайған пайғамбар, ол пайғамбарымыз заманында шығып қойды. Жерде ол шығып, одан кейін де ғасырлар бойы шығып келе жатыр. Ол Қазақстанға алатын болсақ екі күннің бірінде шығып жатады олар, ондай нәрселер. Сондықтан да ол жалпы бір табиғи құбылыс деп есептеуге болады. Ал енді
қазір енді сүйікті пайғамбарымызға дөңгеленген дүниенің төрт бұрышында жалпы қаншама мұсылман қауымы мәулет оқытып жатады. Пайғамбарымызға салауат айтып жатады, сансыз салауаттар жолдап жатады. Кейін кездерде естіп қалып жатырмыз. Осы мәулетті атап өту бидғат, жаңағыдай пайғамбарымыз айтсам өзі туған күнін атап өтпеген жаңағыдай деген. Біздің заманымызға осы мәулетті өткізудің қаншалықты қажеті бар? Қаншалықты қажеті бар деген мынандай мәселе ғой жерде ол. Адам болғаннан кейін мысалға біздің өзі жақсы құндылықтарымыз бар. Мысалы, абайымыз бар, шәкәріміз бар дейміз. Мысалға мынау кімнің 500-750 жылдығымызды атап өткелі жатырмыз қазақтың ел болғалы деп. Бұлардың барлығы біз үшін қажет нәрсе ма? Астананы жылда тойлаймыз. Бұлардың бар біз үшін қажет нәрсе ма? Конституцияны тойлаймыз жылда. Бұның бар қажет нәрсе ма? Әрине қажет нәрсе. Біздің зайырлы ел болуымызды тойлау, конституциямызды тойлау, ата заңымыз тойлау. Бізге қал не үшін керек? Бізге алдымен өзіміз соны жандандырамыз, жылда бір жандандырып аламыз. Өзімізді біліп тануымыз үшін. Тануымыз үшін, өзімізді өзім тану үшін. Қаншалық маңызды? Екінші, бізде біздің ұрпағымыз бар ма? Келер ұрпақ біз нені аманат етеміз? Біздің ата-бабамыз аманат еткен нәрсесін соларға біз аманат етуіміз керек. Бірақ қалай аманат етесің? Мінекей осындай атап өтулер арқылы аманат етеді. Ендеше мәулітте ол христиандардың бір хазіреті Исаны бір тәңір етіп тойлау мәселесі емес бізде өшеде ол. Және олар бір туған күн ретінде тойлайды, бізде оны туған күн ретінде тойламаймыз. Біз оны кең түрде туған ай ретінде тойлаймыз жерде ол. Ал енді бұның мысал ретінде келетін болсақ, хазіреті пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам Мәдинаға барған уақытта талағал бадру алейна деп сол жерде мәдиналықтар пайғамбарымыздың алдынан шығып, әлі кепшігін тартып, әуенмен жүрді ол. Сол жерде жар салып, жарлап, жар салып отырып, талағал бадру төбемізден бізге айтуды деп пайғамбарымызды сол кезде қарсы алған. Жаңадан келген уақытта бұны мәулет емес деп кім айта алады жерде ол. Сондықтан біз оны мәулетте пайғамбарымызды тікелей өзінің жеке басын тойламаймыз жерде ол. Илахи өлшем ретінде, илахи Құранды дінді алып келген бір пайғамбар ретінде атап өтеміз жерде ол. Ал енді сондықтан да әрине бұны көбінесе айтып жүретіндер кезінде сәләп тәкбіршілерді оны сәләптарды оны жерде ол. Сол сәләптардың ибн Баз деген бұлардың шейхтары болған, кейін қайтыс болып кетті. Сол өмірінде қарасаңыз ол осы мәулетке қарсы болған адам. Сондықтан да жалпы оның жамағаты сәләптерді қарсы болған еді өзі. Ал енді ол қайтыс болғаннан кейін соның бір жыл немесе одан кейінгі жылдарында соның артындағы достары қалған, соның шәкірттері сол ибн Базға арнап мәулет оқытты. Меккеде оқытты оны. Меккеде оқытты. Не үшін деген мәселе ғой. Мінекей пайғамбарымыздың мәулетін айтқан кезде салауаттар айтыла бастады ғой. Сонда әлгі ибн Баздың ол ақыретте қабір әлемінде болсын пайғамбарымыздың шапағаты тию мәселесі жүрді ол. Пайғамбар өйткені Алла тағаланың соңғы елшісі ғой. Сондықтан да солардың өздері сол сәләбеге сәләпті өздері ибн Базға мәулет оқытып жатса бізге не деген әңгіме ғой жерде ол. Олар негізінде солардан шыққан әңгіме тұғын. Бірақ ибн Баз қайтыс болғаннан кейін сол мәулетті сол ибн Баздың өзіне оқытты. Бірақ оқытқаннан кейін олар амалсыз фәтуа шығару керек болды да Меккенің имамы фәтуа шығарды. Мәулетті тойлау халал болады деп фәтуа шығарды. Мінекей ең басты мәулетті тойлауға болмайды деп айтқан адамдардың өздері бүгінгі күні мәулет тойлауда. Ал енді тек қана бүгінгі күні алып қашып болып жүрген тойламай жүргендер ол тәкбіршілер олар. Ал енді тәкбіршілердің мұсылманмен ешқандай да қатысы жоқ жерде олар. Олардың қандай адамдар екендігі, мұсылманшылыққа қарсы күресуі, мен билікке қарсы шығуы, патшаға қарсы шығу деген олардың ұғымдарын алып келсек, ондай адамдардың сөзін тыңдаудың меніңше ешқандай да қажеті жоқ жерде ол. Сондықтан да олардан басқа ендеше бүгінгі заманда ол Меккеде де тойлайды, мәулетті атап өтеді, Мәдинеде де атап өтеді, сол сияқты бүкіл күллі мұсылман әлемдерінде мәулет бұл замандары қазір атап өтеді. Ол сәләптер тойламаса бір аз ғана уақыт қана олар тойламады. Бірақ оның алдында да ғасырлар бойы ол неде мынау Меккеде болсын, Мәдинеде болсын мәулет аталып тойланып келді. Өйткені бұл кімнен басталды дейтін болсаң, аңсарлардан басталған жа айттық. Одан кейінгі кезде Хасан Басри деген үлкен ғұлама сахабалардан кейінгі үлкен ғұлама кісі болған жерде табиғиндардың ең үлкен ақсақал деп айтуға болады. Сол ақсақалдың өзі айтады, менің Ухуд тауындай алтын болса дейді, мәулітті жасауға, мәулітті атап өтуге жұмсар едім дейді. Ал енді
Хазіретті Хасан Басри сахабадан кейінгі ансарларды лай қойы. Хасан Басри, мен мәулітті тойлау үшін ұхуттай алтын болса жұмсар едім деп айтып отырса, онда сіз Хасан Басридің фәтуасын тыңдайсыз ба? Жоғалды бүгінгі замандағы кейбір тәкфір шияқтылардың сөзін тыңдайсыз ба? Кімнің сөзі дұрыс бұл жерде? Әрине Хасан Басридің сөзі дұрыс. Әрине ансарлардың несі дұрыс. Ал енді пайғамбарлар келетін болсақ, бүкіл пайғамбарларға Алла тағала айтады, мен соңғы бір пайғамбар жүрем, сол пайғамбар келгенде оған көмектесесіңдер деді. Сондықтан да бүкіл пайғамбарлардың да бір күткен бір пайғамбар еді жүрді ол. Сондықтан да яхудилер де кезінде, христиандар да сол пайғамбарымыз келетін күткен еді. Сондықтан сол соның ендеше толған күні, толған айы, неге мәуліт айы болмасқа? Өйткені Құранның басталуы еді жүрді ол. Алла разы болсын. Көрерміздің сауалы бар екен, тыңдап алсақ. Сіз тыңдап отырмыз. Алло, ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Мұхиддин мырза, сізге бір сұрақ қойсақ деп едік. Жалпы осы дін ғалымдарының ішінен қай елдің ғалымдарын көбірек оқыған дұрыс деп ойлайсыз? Қай елдердің болған уақытта, әрине біздің исламда жалпы алалау деген мәселе жоқ. Біздің өзіміздің әхлі сүнна уәл жамаға деген халықпыз, еліміз ол жерде ол сондай сахабалардан пайғамбарымыздан атпай табиғи жалғасып кеткен жол бар. Атпайдан табиғиндар, одан кейінгі имам ағзамдар болды, имам шахилер болды. Солардың жүрген жолдарымен келген біздің қазір кітапханаларымызда көптеген жүзімдаған ғұламалардың кітаптары бар ол жерде ол. Ал енді оқуға болмайды деген кітаптар кетіп болсақ, заман, тарих замандағы кейбір мұқтазилер сияқты немесе шиялардың кітаптары сияқты кітаптарды біз үшін оқудың қажеті жоқ. Бірақ мұсылмандардың 95%-і, 98%-і сүнниттер болғандықтан, төрт мазхабты ұстанғандықтан осылардың барлығын кітаптары оқи беруге болады ол жерде ол. Мысалға бір тәпсірді алып қарсақ, тәпсір туралы жазған ғұламалар өте көп. Фахриддин Рази бар, Алеуси бар ол жерде ол, қазіргі заманда Сабуни бар ол жерде көптеген нелер бар. Солардың барлығын кітаптарын оқи беруге болады. Ал қазіргі кезде проблема деген сияқты кейбір соңғы кездегі соңғы ғасырда шыққан кейбір жазғандар бар. Мысалға Албани деген ау деп айтып, олардың бір ғалым бір деп айтудың ешқандай қажеті жоқ. Өйткені Албани сияқты біреу шығады, Ибн Бәзі сияқты біреу шығады, мың жылдық ғұламалардың сөзіне қарсы шығады. Мың жылдық жүз мыңдаған ғұламалардың сөзі бір таразының басында, Албани сияқтының сөзі бір таразының басында. Сіз қайсысын таңдайсыз? Әлбетте жүз мыңдаған ғұламаларды таңдайсыз. Ендеше осы ғұламалардың барлығын кітаптарын оқуға неге болмасқа? Әлеусі қой үшін біздің Нұрбарақ келсе кітапханаларда олардың бәрі тұр. Және біздің өзіміздің ғұламалар қаншама ол жерде ол? Мыңдап шыққан ол жерде ол? Он мыңдап шыққан ол жерде ол? Ең соңғы мынау ат-Тарази деген кісі болған, қазақ өзі Тараздан кеткен кісі. Соның өзі 30-шы жылдары мынау кеңес үкіметінің қуғында алып Мысырға барады дағы, сол Мысырда мынау Мойнозар ғұлама деген атқа ие болады. Қазақша айтқанда ұлы ғұлама деген атқа ие болады. Сөйтіп мысырлықтарға ұстаз болған ол жерде ол. Неге осылардың кітаптарын оқу болады? Сол сияқты Әл-Фарабидің кітаптарын оқу болады. Оқитын кітаптар өте көп. Оқымайтын кітаптар бұл замандағы саясатқа араласқан, идеологияға араласқан кітаптар бар. Олардың оқудың қажеті жоқ. Алдымен біз классикалық өзіміздің бұрынғы жалпы белгілі кітаптарымызды оқуымыз керек. Алла разы болсын. Және көрермен сауал бар екен, тыңдап отырсақ. Сіз тыңдап отырмыз. Ассалаумағалейкум. Уалейкум салам. Аға, мен қажылыққа бару тегін бола ма екен, болмай ма екен, соны білейін деп мен. Қажылыққа бару тегін болу бұрын мүмкіндіктер осындай бар еді. Мысалы, Кәріулдің өзінің шақыруымен сондай мүмкіндіктер болған. Бірақ сол мүмкіндіктер қазір енді Кәріул қайтыс болды, басқа болды. Жаңа бір Кәріул келетін болса, жаңа мүмкіндіктер болып отса, баруына болады ол жерде. Сол сияқты да мынау діни басқарманың қазір соңғы кезде сол қажылыққа байланысты көптеген нелер жағдайлар жасап отыр ғой, бірақ оларды мен діни басқармада істемейтін болғандықтан қажылықтың жалпы шамасы шарқын білмеймін. Бірақ сөйте тұрса да сол фирмалардың арасында мұқтаж жандарға арнайы спонсорлар шығып сондай мүмкіндіктер кейде болып жатады ол жерде. Ол кейде қарап тұрсаңыз бір жарлы кісілердің болып жатқанын көресіз, студенттердің кісі болып көресіз. Сол сияқты егер Алла тағала сізге нәсіп етіп тұратын болса қажылықты ол жерде ол, онда осындай мүмкіндіктерді Алла тағала сізге кездестіреді деп ойлаймын. Алла разы болсын. Ал енді жаңа өзіңіз бір сөзіңізді айтып қалдыңыз, пайғамбарымыздың шапағатына ие болу. Жалпы пайғамбарымыз шапағатына қандай адамдар ие болады? Енді пайғамбар шапағатына ие болғанда пайғамбарымыз өте рахымшыл, рахымды, омар санагилла рахматилла алам дейді. Бүкіл
әлемдерге рахметіп жіберген пайғамбар. Сондықтан пайғамбарымыздың шапағатына ие болған уақытта пайғамбар айтты, менің шапағатым үлкен күнә жасаған үмбетімнен дереге болады деді жерде ол. Яғни ең мұқтаж жандарға болады деген ол жерде ол. Сонда не үлкен күнә жасамаса мен шапағат ете алмаймын ба деген мәселе, маған шапағат деп. Яғни ол да шапағатқа ие болады. Жалпы шапағат. Бірақ аз үлкен күнә жасамағандар болса, олардың Алланың қалауымен, Алланың рахметімен ұзақ жұмаққа кетіп қалу мүмкіндіктері бар деп жерде ол. Сондықтан пайғамбарымыз ұсламның үлкен күнә жасағандарға мен шапағатым болады дегенім бір хикметі де сол да жүрді ол. Және көрерменнен сауал бар екен. Сіз тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма, мен бір сұрақ қояйын деп едім. Баяғыдан бері осы ойымда жүрген. Мына діни кітаптарға қазір көп, құдайға шүкір, көңіл бұрылып жатырмыз, оқып жатырмыз. Енді ол кітаптардың арасында да жаңағы дұрысы да болады, бұрысы да болады, өздеріңіз білесіздер, неше түрлі ағымдар бар. Мен мына Шамиль Аляутдинов туралы сұрайын деп едім. Кітаптары өте көп, интернетте де аудио жаңағы жазбалары бар, баспалары бар. Сол былай енді тыңдасаң, ол жерде жаман ештеңе жоқ, бірақ интернетте жаңағы комментарияларында оқымаңдар деп жатады. Мына Қазақстан діни басқармасы тыйым салынған дейді, оған бізге келіп семинар өткізуге. Сосын осы Талдықорған қаласында діни кітап сататын жерлерге барып Шамиль Аляутдиновты сұрасам, оны сатуға бізге болмайды, біз ол кітапты сатпаймыз деп. Соған қалай қарайсыз? Оқуға бола ма? Ол кісінікі неліктен болады, неліктен болмайды? Кім дедіңіз, кешіріңіз? Шамиль Аляутдинов. Ол Москвада бір мешіттің имамы. Рахмет, түсініксіз. Шамиль Аляутдин де өз басын бір көрген адам емесің ба? Мысырда оқыған жігіт ол жерде ол. Мен де Мысырда болдым, бірақ мен болған кейбір практикаға барған уақыттарымда ол оқты жоқ еді ол жерде. Мүмкін кездеспеген де шығар. Сондықтан да бұл жерде біз Шамиль Аляутдин болсын, басқа болсын, бір кітапты алған уақытымызда, діни кітапты алған уақытта, ол діни кітаптың ішінде діни басқарманың сараптамасы бар ма? Біріншіден. Екіншіден, дін істері агентствосы бар қазір жерде, ол комитет бар, дін комитеті бар, діни комитет. Соның сол жерде сараптамасы бар ма? Егер соның сараптамасы болса, онда ол кітапты Шамиль болуы, басқа болуы рұқсат. Ал егер оның сараптамасы болмайтын болса, тыйым салған болса, онда ол олардың оқуын қажет жоқ. Өйткені саяси мәселе де болуы мүмкін, не болуы мүмкін да. Мысалға Шамиль Аляутдин қандай адам екенін білмеймін, бірақ оның бір не қамарында алкогольсіз пиво деген қазір сыра деген шығып жатыр ғой жерде ол. Соны ішуге болады деген рұқсат берген дейді. А оның бірақ сол алкогольсіз пивоның өзінің ішінде де оның не бар, спирт бар ғой жерде ол. Сондықтан тіпті спирт болмаған күннің өзінде бізде ол имам ағзам бойынша истихсан дәрежесі не бойынша да кейбір затты зарайы дейді, кейбір нәрседен алдын алу үшін оны тыйым салуымыз керек. Өйткені бүгінгі кездерде осындай нәрсені сырттай сыраны ішкен адам ертең сыраның өзінде ішуі мүмкін, соған қарай итермелейді. Сондықтан біз осындай нәрселерден сақ болуымыз керек. Сондықтан жалпы айтарым, сараптамасы бар кітаптарды ғана оқу керек, сараптамасы жоқтың оқымау керек. Оның артын бір неге олар оқымады деп сұрау ол үшін көп қажет жоқ. Мысалы бір электриктің мына нәрсеге жолама десе жоламаймыз, оның бірнәрсе білгені бар деп. Сол сияқты әркімнің өзінің маманы бар, маманды тыңдау керек. Алла разы болсын. Рахмет, Мұхтин ұстаз. Әр басқан қадамыңызды Аллах тағала сауаптан жасын. Бізге берген уақыт өз мәресіне жетті. Халыққа бір қысқа тілегіңізді айтып, хабарымызды тамамдасақ. Мәуліт айында қасиетті ай, Алла тағала пайғамбарымыз айтты, кімде кім маған көп салауат айтатын болса, махшарда маған жақын болады дейді. Ендеше осы мәуліт айында Алла тағала нәсіп қылып, көп салауат айтуға, сөйтіп ақыретте пайғамбарымыздың шапағатына Алла тағала нәсіп қылып, жанұяңызбен, бала шағаңызбен, ата бабаңызбен жұмақта бірге болуға нәсіп қылсын деп. Әмин, Алла разы болсын. Құрметті ағайын, келер жұмада жүздескенше Алланың берекетінде болайық. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракату. Аллаһу